Қазіргі кезде косметика өндірісі өте жақсы дамыған. Алайда дүкен сөрелерінде толып тұрған косметиканың құрамында не бар екеніне анық көзіміз жетпейді. Сондықтан бет сүртуге арналған тоник, лосьондарды қолда бар өнімдерден жасап алсаңыз, қымбат тұратын лосьондардан кем түспейді. Сәлем, сұлуларым! Сіздер арнамызға тіркеліп, лүпіл басып, пікір қалдырып отырыңыздар. Сумен жуынғаннан гөрі таңертең және кешке бетті лосьондармен сүртсеңіз, май жылтырын кетіріп, бөртпелерді азайтады. Енді осындай бірнеше лосьондарды қарастырайық. Бірінші кәдімгі шайдан лосьон жасаймыз. 5 грамм шайға 50 грамм ыстық су құйып, бетін жауып 30 минутқа қалдырыңыз. Содан соң сүзіп алып, мақта дискісіне тамызып, бетіңізді сүртсеңіз болады. Шайда витаминдер мен минералдардың қоры мол. Сонымен қатар терінің қабынуына қарсы күшті антиоксидант болып табылады және коллаген талшықтарының синтезін жеңілдететін ферменттер бар. Келесі лосьонды ағартатын лосьон, яғни ақ желкеннен жасаймыз. Термосқа 2 ас қасық ұнтақталған ақ желкенді салып, стақанның төрттен бірінде қайнап тұрған ыстық су құямыз да, 2 сағатқа тұндырып қоямыз. Уақыт өткен соң жарты стакан арақ пен 1 шай қасық глицеринді араластырып, тоңазытқышқа салып қойып, күніне 2 рет пайдалансаңыз болады. Егер бетіңізде майда бөртпелер болса, чемидақ тұнбасынан да лосьон дайындап алсаңыз болады. Бір пакетик немесе 1 шай қасық дәріханадан алынған чемидақ шөбіне 1 стакан қайнап тұрған ыстық су құйып, 30 минутқа тұндырамыз. Сосын сүзіп алып, тұнбасымен күніне 2 рет бет сүртеміз. Қабынуға қарсы тағы бір лосьон түрі: 2 ас қасық дәріханалық календула тұнбасын жарты стакан арақ және 1 шай қасық глицеринмен жақсылап араластырамыз. Келесі лосьон құрғақ теріге арналады. Құрғақ тері үшін апельсин не мандарин қабығынан лосьон жасап алыңыз. Қабықты турап, блендермен ұсақтап аламыз да, 2 ас қасық ұнтақталған қабыққа стақанның төрттен бірінде қайнап тұрған су құйып, термоста 2 сағатқа тұндырамыз. Уақыт өткен соң жарты стакан арақ пен 1 шай қасық глицерин қосып, жақсылап араластырамыз. Цитрус жемістерінің қабығында теріге пайдалы С дәрумені және сергітетін, нәрлендіретін органикалық қышқылдар көп. Алайда бұл лосьонды цитрус жемістеріне аллергиясы жоқ жандар қолдануы керек. Сонымен қатар арнамызда қиярдан жасалатын лосьон туралы видео бар, қарап шықсаңыз болады. Алдағы уақытта да қолда бар бюджеттік өнімдерден дайындауға болатын әртүрлі лосьондарды қарастыратын боламыз. Басқа да пайдалы ақпараттарды жіберіп алмас үшін тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыз. Назарларыңызға рахмет.